Түлкібас ауданда биыл жалпы ұзындығы 68 шақырымды құрайтын 54 жолға күрделі және орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Оның ішінде ауыл ел бесігі жобасы аясында жалпы ұзындығы 36 шақырымдық 35 көші орташа және күрделі жөндеуден өтеді. Бүгінгі таңда аталмыш жолдардың 11-де 24 шақырымы пайдалануға берілген. Жалпы жөндеу жұмыстары ағымдағы жылдың 42-қазан айларында толық аяқталатын болады. Сонымен қатар ауданда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020-2021 жылдарға арналған бағдарламасы шеңберінде 6 жоба іске асуда. Олардың үшеуі мектептің күрделі жөндеу жұмыстары және үшеуі инфрақұрылым мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты дамыту. Бағдарламаның ерекшелігі жоғарыда аталған әр түрлі бағыттағы құрылыс жұмыстарына 133 адам жұмылдырылса, оның 70-і аудан тұрғындары болып құрап отыр. Бұл дегеніміз елімізде орын алған карантин режимі кезінде уақытша жұмыссыз қалған аудан тұрғындарына уақытша жұмыс көзінің пайда болуы. Осылайша аудан тұрғындары қиын кезеңде мемлекет тарапынан қолдауға ие болып отыр.